отырып жазып, қазіргі заман мұғалімі цифрландырылған, яғни ақпараттың көзін жан-жақты пайдалану керек деп ойлаймын. Өйткені баланың қызығушылығын, бастауыш сыныптағы баланың қызығушылығын күнделікті сабақта сіз дидактикалық материалды пайдаланасыз. Енді мынада электронды түрде балаға түрлі платформамен жұмыс жасауды үйретуге болады деп сенемін. Қазіргі таңда әртүрлі платформаларда жұмыс жасау өте оңай. Өздеріңіз білесіздер, көптеген Word, мысалға бүгін сабақта пайдаланған шығарсыздар, Flippy деген секілді түрлі платформаларда. Енді авторлық бағдарлама өткен оқу жылында сіздерге білесіздер. Енді мен сіздерге бүгін жобасын алып келіп отырмын. Қазақ тілі пәні бойынша, негізі бойынша жасалынған, яғни жобамды алып келіп отырмын. Енді бұл жерде ең бірінші түсінік хатына оралатын болсақ, түсінік хатында бұл жерде қызықты грамматика деп аталады. Грамматика өздеріңіз білесіздер, яғни баланың сауаттылығын негізге ала отырып жасалынған дүние. Енді қазіргі таңда балалардың сауаттылығын тексеріп жазылым кезінде баланың сауаттылығын тексеруге болады. Бұл жерде элективті курс деп алып отырмын. Бұл курс арқылы оқушылардың негізгі пән, яғни қазақ тілінде меңгерген білім дағдыларын қайталау мақсатында жүргізіледі. Бұл элективті курс. Енді грамматикалық сауаттылықтары артады. Бұл яғни тапсырмалардың орындау барысында